орталықта 34 қызметкер жұмыс жасайды. Біздің негізгі бағыттарымыз бұл конфессияаралық тұрақтылық. Одан кейін бізде халық арасында жалпы ақпарат түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Қазіргі уақытта әлеумет желілерде деструктивті діни ағымдардың өкілдері қарқынды жұмыс жасап жатыр. Әртүрлі топтар ашады, әртүрлі материалдар жариялайды. Мынандай бізде факт анықталған. Басында, мысалы, 10 мың қолданушы бір топқа кіреді. Ол топ басында музыка болады, зайырлық сипаттағы. Зерделген кезде анықталып, музыкалық топты, мысалы, они раскрутка жасайды, подписчиктің санын көбейтеді. И одан кейін жаңағы діни ағымдардың өкілдері сол топты өздеріне сатып алады и форматын өзгертіп жібереді. Діни материалды енгізе бастайды. Радикалды топтардың уағызшылары солардың уағыздарын салады. Осы жылғы біздің жұмыс нәтижесі бойынша біз шамамен 200-300 адам деструктив топтардан шықты. Оларға хабарлама жетті, олармен түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Әлеумет желілерге мониторинг жүргізе отырып 12 мыңнан астам деструктивті экстремистік сипаттағы материал анықтадық. Олардың барлығын біз кибернадзор ақпарат жүйесіне енгіздік. Әрі қарай оларды бұғату бойынша қазір шаралар ұйымдастырылды.